Sorak koyayım, soraklarıma cevap verirsin bakıma. Aleyken, bu kısı detdomdan çıkan bağınağı serik var o kezinde, serik deyken bol o. Olar 18 yaşta tolmağın o. O su bire 2 ay şamasında tolıp kalan. Bugün neşesi? Bugün 18. 18-ci jel 90, 2022 jel, ya? O su gün gidin, kaç yerde turdun sen? O su gün gidin bu, bakam biz internatta turdun. İnternatta turdun da, ya? İnternattan Najer'e kaçan geldin? Kaçan oğuk buldu Najer'e turu atırağın mı? 2 ay buldu. 2 ay buldu mu Najer'e turu atırağın mı? 2 ay kıynalmay üyüne kırdın mı? Özüne tiyisli üyüne? Osu üyge? Ha? Negizi kaçan aldın mı? Negizi... Uuu... Ana jılda alan sekti. Ana jılda alın ya? Çazda ya. Kelip, bürüp kürsetip... Çazda kelip, neyse... Kırı gerek edip. Ana jılda alın mı? Oğazın... Osu jılda alın mı? Tosu o. 21. Çazda ya. Çazında ya. 23 bir жыл алдын я, яғни 1 жарым жыл алдын почти что. Болса заттарын да көрсетті, түсіріп, мына заттар бар ма еді ішінде? Ау, ішінде заттар бар ма? Алмас бәрі болған. Мхм. Қазір паластары жоқ. Ау, жоқ қой, жоқ, біз келген кезде алып кеткен болмыз. Кім алып кетті? Сол күлдері. Сен енді қазір мына жерде түсінікті болу үшін историяны басам айтып бер. Сол кезде адамдарға көріп отырғандарға түсінікті болады мәлімет. Енді сен ана жылы жазда алуың керек еді. Не себеп болды ол кезде жазда сен кірмеген? Ол кезде маған былай айтты. Мына жақта су ағып жатыр деп төбесі. Сен бара алмайсың деп біраз жүре тұр дейді саған бәрібір емес ғой дейді. Мен бәрі... Кейін неше сәл сабырлық болып өзім сабырмен ұстадым. Біраз жүрдім дейді. И уже шлишкам келіп жатыр. Сентябрь уже келді. Мен айттым, қашан үйге барамын дедім. Ол айтты, әлі дайын емес, заттар бар ғой дедім. А, сен өзің заттарды көріп қойған едің ғой, палаға салған. Мен мақтанып көрсетті ғой. Кім айтып отыр оны саған? Сол Шайменова апай, Гүлнара апай ғой. Шайменова Гүлнара да? А, директорын қайда барып отыр? Директор ол сұрап тұрды содан. Қашан ол бала үйге кіреді? А, Гүлнара апай деді, пока біз анау оның төбесін су алып отыр деді. Ол бара алмайды. Қайсыңды мақтан сол? О, кухня жақты ма? Не, кран жақты ма? Көрсетті ана, жуынатын жақты. А, қазір уже жөндеп қойды оны, иә? Краскілеп, иә, орнын. Иә, жөндеп қойды. Бірақ ол точно осы үйден аққан ба, или басқа үйден аққан ба, белгісіз. Осыдан деді бірақ. Осыдан деді, иә? Сіздерге сонда просто видео көрсетті ме, или әкеліп көрсетті ме сол? Алайша сөзбен айтты ма? Әшейін сөзбен айтты, иә? Мына үй негізі адам тұрмай тұрып ескіріп кеткен ғой. Мүмкін біреулер тұрған шығар әлі ке бұл жерде. Ана серіктің үйінде қазір квартиранттар тұрып жатыр деп естіп жатырмын да. Сол сияқты саған да квартиранттар кіргізіп қойып сені мүмкін ондай қылып әртүрлі нәрсе айтып жүрген шығар. Менің ойым өзі. Сен қалай ойлайсың? Су уақыты дейді, пока мен сенің үйіңде квартиранттар отырғызып қойдым деді. Сөйтіп айтты прям. Саған сөйтіп айтты ма? Иә. А мынау отырады десем енді сен ойға тұра алмайсың ғой, әлі ештеңенің жоқ қой десем. Ал мынау бағаналар қалай тұр десем, уже оға жағым уже сөйлей алмай қалды. Кейін видеосын көрсетті былай. Түк алдым деді, анау мынауын алдым деді. Өйстіп өйстіп көрсетті былай видеоны түсіріп. Мен қуанған едім, ол келетін шығармын осы үйге. Жоқ, болмады. Кейін келсем пустой, алып кеткен бәрі. Қашан келдің? Сол октябрьде келдім. Октябрьде келсең пустой, иә? Саған көрсеткен үтіктер жоқ. Үтіктер жоқ, иә? Өте палас. Чисто пустой. Мынау диван, столдар қайдан келді саған? Оны көрші берді. Көрші әкеп, көрші, осы жерде көрші берді мен қазір. А так сен келген кезде пустой болды ма ше? Енді сен директорға жалғыз айттың ол мәселе бойынша? А, директорға айттым. Директор ағай мен үйге барғым келеді. Сол негізі кіруге не қақым бар дедім да. Ол айтты. Енді түсініп отырсың ғой балам ау деді маған. Сен үйінде су ағып жатыр, сәл күте тұр деді. Болыпты, сәл күте тұрдым, сабырлық. Сәл енді бір жыл емес қой, иә? Директордың аты жөні кім? Ау? Директордың аты жөні кім? Аманжолова Бақытжан ағай. Аманжолова Бақытжан, иә? Аманжолұлы Бақытжан? Ол наоборот мені үйге апарғысы келді да сол директор. А Шайменова апайдың ойы басқа да. Не дейді ол саған Шайменова именно? Оған как анандай да подлезде деді да, подлезге. Подлезге деді да, чтобы мен аяқ келмеу үшін әртүрлі нәрселер сылтау айтады, иә?
Хорошо, енді сен келген кезде не проблема болды бұл жерде? Қайта-қайта келіп отыр дейді қасаң. Иә, қайта-қайта. Не проблемалар болды? Әл сен мен 5 жыл қарастырам дейді. Аха. 5 жыл әлі саған қараймын дейді. Аха. Сөйге айтпайсың ба сен ішіндегі заттарым қайда деп? Маған тиісті заттар. Сол сұрақ қойдым ғой. Аха. Не дейді? Ол сенікі емес деді уже. А онда неге мақтанып көрсетіп жүрді демейсің ба? Енді осы уақытта сен квартиранттар тұрған квартиранттардың ақшасы қайда? Саған берілді ме сол ақшалар? Жоқ, пока берілген жоқ. Осы үйде де квартирантар тұрды ма? Шешкен кезде саған мынау жиһаз, ана мынау алып келеміз деген. Сол ғой алып келмеді. Енді сенің лечениең ақша жіберіп отырмыз деп айтты біректе. То есть осы квартираның ақшаларын саған сол лечениеге жіберді. Басында бүкіл шешкен кезде. Не шешті? Ол ақшаны, бүкіл ақшаны. Қайықтан шешті, тоқтат. Біз мен квартирантар туралы ақшаны айтып отырмын. Тағы қандай ақша туралы айтып отырсың? Мен ба? Шешті деген. Өзімдікін айтып отырмын ба? Сен өзіңдікі деген кім беріп отыр саған? Жоқ, сұрақ қойып отырсыз. Жоқ, дұрыс қой. Сол қандай ақша, сен түсіндіріп айтсаң енді бәрімізге түсінікті болсын. Өзімнің депозитім шотта. Сенің депозитіңде шотында ақша бар еді, да? Бар еді. Аха. Оны кім шешті? Оны Шайменов апай. Қашан шешіп алды? Ол алдыңғы жылда. 2019-20-21. Сәл жақын. 20-ның аяқтарында, значит, иә? Аха. Қанша? Бәрін шешті. Он өзі уже ауырып қалдым осы сәрелді. Осы кожаны болезнь. А, соған емге деп шешті ғой. Соған емге деп шешті ғой, иә? Иә, сол 100 мыңын алды, сол ақшадан жарты ақшамды алды. Дәрімен құртты. Ақығын ақшам білмеймін уже. Қанша ақшаң бар еді сенің? Одан где-то 8 миллион сондай деді. 8 миллион теңге. Өздері иә. Ол қайдан пайда болған ақша сенде ол жерде? Ол өз пенсиядан 3 күнде жатып шыққан нелерім ғой. А, мемлекеттен саған берілген ақша, иә? Көмек, жеңілдік көмек. Сенің қазір мен түсінгенім псориаз ауруың бар. Соған емделу үшін ақша аламыз деп сенен ақша алған. Дұрыс па? Шотыңнан? Қанша алған сен білесің бе? Сенсіз ала берем ме олар? Жоқ, мен келдім, бірақ көрсетпедім маған. Бүгін алды да, соңғысына қоя салды. А, қанша ақша алған сен білмейсің? Білмеймін. Қол қойып отқанда көрмедің ба? Қол қойдым ғой өзім. Көрмедің ба сол кезде қанша сумма екен? Жоқ, қағаздар кімде? Сумасын көрсетпеді. Ол кезде сен 17 жас сондайдасың, иә? 17 жаста аялдым. 17 жастасың. Хорошо, енді сен қазір банктен барып тексердің бе өзіңде қанша ақша бар екен? Банктен пока тексермедім. Бір тексеру керек бірінші, қанша бар екен. Олар маған негізі үйрету керек. Қандай банк сенікі? Менікі? Білмеймін пока. Қай банк деген өзің білмейсің ба? Айтпады өзі. То есть саған ол туралы сен 18-ге толғаннан кейін бұл мәліметтің бәрін саған беру керек еді, оны бермеді ма? Не себеп? Мен өзім де түсінбеймін, мына бермейді оны. То сен сұрадың ба, директордан сұрадың ба? Сұрадым. Аха. Ақшаңды бересіз бе дедім, оны емне қосам деді, әлі бермеді. Қашан сұрадың? Осы айда емес, сентябрьдан. Үш ай алдым. Иә, емне қосамыз деді. Хорошо, жәндегі кісі Шаймерденов ма, кім еді? Шаменова. Шаменова. Шаменова, ол кісі енді саған қазір келіп тұр ма, сонда постоянно? Иә. Не істейді ол саған келген кезде? Мына жақты тексереді. Не тексереді? Осы үйді. Несін тексереді? Тұрып жатсың ба, или басқа біреу тұрып жүрген жоқсың ба деп айта ма? Келіп жүрген жоқ. Айтты ма? Ау. Не сұрайды сені? Жоқ. Не сұрайды сені? Маған жалпы былай сұрайды ол. Резерв ше саған келіп жүрген жоқ па? Оны кіргізбе дейді. Ішінен құртап қой дейді. Бір күні сенің кілтіңді ауыстырып тастаймыз деді. Гүлнар апай сөйтіп айтты. Не үшін? Білмеймін. Сұрамадың ба не үшін деп? Ау. Өзінен сұрамадың ба не үшін деп? Өткен сен, қазір сен, оған сен бір жағы құртады деп алдап сөйлеп отырды ма? Мен қалай сонда ол әпше маған көмектесе қалай ол маған сөйтіп қастандық істейді деп ойлады. Айттың? Иә, айттым да. И оны да істей алмайды ғой дедім. И то маған көмектесіп жүр деймін. Көмектесіп жүр. Әр аптада продуктерімді алып келе жатыр деп айттым, ол түсінбейді. Саған ана сен бір жақ құртады, үйінді алып қояды деп айтты. Жазира апшеге сезде өлтіріп жіберемін деді да. Кім дейді? Мені да. Не деп түсінбедім, тоқта. Жазира апшеге сен өлтіріп жіберемін. Өлтіріп жіберемін дейді? Сені ма? Иә. Ұрам деді короче. Ол сонда бұрын ана жақта интернатта да сөйтіп қорқытатын ба еді?
Сен осы үй келген кезде, ақшам уақыты келген кезде вот жұмысы болады бізге. Қандай ақшам уақыты? Ау, қандай ақшам уақыты? Мемлекеттен берілетін ақша ма саған? Я сам күтеді. Он сен қазір өзің алып отсың ба, полностью? Жоқ, пока өздерінде. Сен немен күн көріп отсың қазір мына жерде? Қазір ма? Жазер әпшем ғой. Не беріп отыр ол кісі саған? Продуктор ана мынау сұраған нәрсені алып береді. Аха, сотканы қайдан алдың телефон? Сотканы әпшелер сатып. Кім әпшең? Жазер әпшем. Наушникші? Ау. Наушникті ше? Наушник тоже. Тоже? Киім кеншек ше? Киім ол ана жартысы интернаттікі, жартысы Жазер әпшем. То есть саған қазір мемлекеттен бөлініп отқан көмектің барлығы сол интернатта қалып отыр ма қазір сонда? Саған ай сайын не беріп отыр қазір мемлекет? Білесің бе өзі? Жоқ, пока ештеңе беріп отырмын. Жоқ, то есть мақұл, саған бөлініп отыр ма қазір? Сен 18 жасқа толдың ғой, может саған бөлінбейтін шығар ақша уже, иә. Мемлекет тарапынан. Хабарын естіп. Лұқман, бір ойыңнан сала кетейінші, біз бір нәрсе естікті, соңғы эпизодта айтып берші, осы бір 3-4 күндікте ма, саған бірлер алып келген ба, мен сондай нәрсе естідім да, соны естіп келіп отырмын. Мен негізі блогермін, қазір жариялаймын бұны YouTube-қа да, сен ашық-ашық айт, ештеңеден қорықпа. Кеше ар күні бір Айдарды алып келген, Айдар деген баланы, мына бір күн сенде тұра тұрады, жәрсең кетеді деген. Қашан? Қашан? Ар күні. Бүгін 18-ші желтоқсан. Демек, кешенің алдында күн болса, 16-шы желтоқсанда келді ма? Четверг күні. 3 күн алдыңыз значит. Дұрыс па? 15 күн болады. Аха, айта бер. Кейін айтты, мына сенде тұрады деді, қона тұрады деді. Нешінші жыл бала ол? Олма, 20. Үлкен ба сенде? Кішкентай ма? 2007 болса кішкентай бала ғой. Әлі кәмелетке толмаған. Ата анасы қайда ол баланың? Ата анасынан қашып кетті деді. Қашып кетті дейді, сөйтіп саған әкеп жатыр ма? Иә. Сені қылмыскер қылайын деп жатыр онда. Өзі қылмыскер сияқты ғой. Біреудің ата анасынан қашып кеткен баланы неғып ұстап жүр ғой? Колледжден. РУВД-ға апармай, ДВД-ға апармай. Хорошо. Колледжден қашып кеткен деді. Аха. Кейін уже қорқу бастадым. Мхм. Кейін әпшелерім жүгіріп келді мынау. Әпшелерімді. Мхм. Сен мына жерде бір жақын жерде әпшең тұрады, иә? Иә. Тұрмыста, иә? Мхм. Сол жүгіріп келді. Қайсы бала кіріп кетті деді, Айдар деді. Кейін сол әпшеден кері жазер әпше былай жүгіріп келді, уже құтқарып қалды. Нағып жүрсің, кімнен қашып келдің? Ол мойындамады. Кейін кімнің бір кісі келді, бір апай сол айтты, ол колледжден қашып кеткен, мамасынан қашып кеткен еді. Сол саған келіп тұр, қазір бір нәрсе істейді саған деп, сол саған қырмызы келіп бір нәрсе істейді деді, бір нәрседе ойынан келгенше. Осын пока мен құртпасам саған уже жаман болады деді. Кім айтты оны? Мама, кімнің? Оның досы да, сол әпшенің досы. Сенің әпшенің әпшесің? Айтшы әпшенің атын. Білмеймін атын ол. Жоқ жоқ, сенің әпшенің аты кім? А, Васима. Васиманың досы саған сөйтіп айтты, иә? Соның әпшесі да. Ол сонда ол келді да, мына баланы сенімен бірге тұрады деп айтты ма сонда? Ау. Мына бала сенімен бірге тұрады деді. Тұрады деген жоқ қой. Наоборот айтты. Мен құтқарып тұрды ол. Жоқ, жоқ. Шайменова. Шайменова. Оны алып келген кезде қандай күйде болды? Ашуланып келді ма? Жаман күйде болды. Аха. Баланы әкелді де сенімен тұрады деді, кетіп қалды ма? Иә, кетті. Кетіп қалды просто так. Қанша күн тұрады өзі? 3 күн тұрды. 3 күн тұрды ма сенімен ол? Сол 3 күннен кейін барып сен айттың ғой, әпшеңе жазираға жалды келді. Жоқ, мен басына қорықтым қазір. Ойым болды. Аха. Қазір мен сатып кететін шығар деген дейді. Аха. Айтпадым сол үшін. Кейін әпшем біліп қойды ана жақтағы әпшем, өзінің әпшем. Үйінде біреу тұрып жатыр ғой деді ма? Иә. Қасында біреу тұрып жатыр. Ол темекі тартатын ба еді ол бала? Ол бала темекі тартатын ба еді? Иә, шегетін еді. Бәсе, кірсем темекінің иісі шықты да үйден ше? Кейін ұрысты сол балаға. Мен інімен не істемекші едім ойыммен келгенше. Барып құрып әкеміз. Полиция звондамадыңдар ма? Полиция барып бізде. Біздер келді, кейін арыз жаздық. Қайда жаздыңдар? Өзім учаскеде арыз жаздық. Кіммен бардың? Жазер әпшемен и өз әпшесімен бардым. Васиямен ба? Васима звондады ма жүзекке сонда? Жоқ, Жазер әпше звондады. Аха, жүзекке звондады, мына жерге полициялар келді ма? Ішке кірмеді, сыртта тұрды. Аха, сөйтіп сіздерді алып кетті ма? Иә, қайда алып кетті? Учаскеге. Учаскеге, иә? Енді осы Шаменовпен мынандай істеді, мынандай
эсеп деп жаздыкбыз арыз. Кен арзан кеп прямой үйгө кирдим. Азанда келди кайттан. Кимдер? Милициялар э? Кайтан арыз жаз деди. Сон кайталаган арыз. Мен жаздым. Мен бар. Айтты, "На клейдин не чыгып тур" деди. Клейдин? Клей, я. Мен сондай жаман бала болуп турду. Мен искемим деп, искемим ой дедим. Карызым ол айдар искепти да сон. Клейди. Аны бай айналды. Немен қалай ескейді оны? Нақ клей ескейдім дейді. Қалай клеймен де ескей отыра ма? Пакетке салып. Мынау немен мынау клей емес па мынау? Жоқ ол крем майсы ғой. Сол кезде айтады, полиция келген кезде сендер көрдіңдер ғой сонда осы жерде сол клейді да? Жоқ ол. Полиция тақты ма? Тұрды мынаяқта. Столдың астында тұрды. Клей? Иә. Ата оны көрсетсем, мен ойлап қалмады, мен соттап жіберетін жалғы бала уже кетіп қалды ғой үйіне. Доказательство бар жоқ та. Жаңағы әпшелерің келгеннен кейін ол кетіп қалды. Иә, қорықтым да, кейін ол жақта даже клей де и как она, коньяк, коньяк бар мысалы, арақ солда тұрды. Оны да бәрін тығып қойып қажы, мен сотталатын шығармын. А, мен қолданды деп, мен жауып жіберемін деп қорықтың ғой сен. Иә, сен тығып қойдың ба сөйтіп? Тығып қойдым коньякты. Кейін олар біразден кейін кеткен кезде мен бәрін төктісін, аналарды мұсырға лақтырыпсын. Клей. Сен өзің тұрып жүрген кезде өзің сезбедің бе ол иісті негізі? Жоқ, пока кезде болмады, ол алып келген оказывается. Сол күні алып келген ба? Арыз не болды енді қазір полиция? Арызды біз күтіп отырық. Жауабын ба? Иә, жауабын күтіп отырық арызды. Қызық болыпты ғой. Қаратауский РОВД-ға барып арыз жазды деп естідім. Иә. Жазира әпкеңнен. Не болды ол арыз? Күтіп отырық әлі. Жауабын ба? Жауабын. Сендерге одан кейін ешбір полиция қызметкерлері келмеді ма? Учаскелік полиция қызметкерлері? Жоқ, пока келмеді. Келмеді, 16-сында жазғансыңдар. Бүгін 3 күн өтті. 3 күннен бері ешкім келмеді. 15-сіне жазғандар, иә? Сен телефоныңды ашшы. Датасын көрсетші. Просто датасын көрсет. Міне, бүгін 18-ші дек деген, декабрь деген сөз. Депозиттегі ақшаның бәрін құртқан, оны еміне деп, соны бәрін бүгін шешкен, мұны әлі бермеді. Жазира Рапшит маған көмек көрсетіп, 1 миллион доллар қолды. Мұнда портал бір нәрсеге жаздырайын. Портал деген бар, е, оған енді кезек күтесің ғой сен. Кезек күтесің. Егер ақшаң болса, Өзіңді емдей алатын едің, иә? Яғни Ташкентке барып болсын, басқа жерге барып болсын. Осы квартиранттар тұрған кезде ақшасын маған айтып атты. Квартиранттар тұрғанына қандай дәлелің бар сен? Қандай? Өз көзіммен көрдім. Келсең, үйіне келсең, квартиранттар. Ер кісі, әйел кісі? Еркектер. Екі еркек кісі, иә? Оны кім кіргізгенін білесің ба? Ау. Оны кім кіргізді бұл үйге? Оны Шаменова Гүлнара апай. Олар ақылы тұрды ма, тегін тұрды ма? Қайдан білесің? Тегін тұрған сияқты. Тегін тұрды, иә? Ақы бермеген, иә? Ақырын білмеймін ол жағын. Ақша бермеген, иә? Ақша бермеген. Жоқ, білесің ма ақша берген бермеген? Онда не олардың ақшасы қайда кеткенін білмеймін дейсің? Білмейміз біз. Ақша бермеген болса. Ал, тағы дәлші. Тағы не қалайсың? Тағы қандай пікір білдіресің? Осы интернеттағы заттар алып келген көмек көрсеткенде ма? Не зат? Ауылы кәдімгі палас. Бағана айтқандарың ғой, үтік, палас, анау мынау, иә? Соның бәрін алып келген сол зат. Мен келсем жоқ, мынау заттарды енді көршілер алып келген. Мына столыпта көрші берді ма? Көршілер берді. Жайнамазды кім берді? Жайнамаз ол интернеттан ғой. Интернеттен бір нәрсе келіп тұр ғой жайнамазым. Енді маған балдар жібермей, мені қорқытпай, мені мазаламасын ешкім енді. Мен уже шаршадым одан. Енді бір нәрсе маған болса, бір нәрсе болды. Ол енді кінәлі Шаменова апайдан. Соған не істеймін. Сен получается сонда Шаменовадан қорқып тұрсың ғой, иә? Қасым Жомарт Тоқаев осында әділетсіздікті қашан қояды, қашан маған көмек бересіз? Маған көмек керек болып тұр. Жақсы, сау бол. Мінекей құрметті оқырмандар, біздің қазақ елінің білімсіздігінен пайдаланып, осындай кісілер мешавать етеді, яғни араласады іс-әрекетке. Араласады да, жаңа үйіңді тартып аламын, не қыламын, мүмкін өзінің құзыретін асыра пайдаланып жатырған болуы мүмкін.
Осындай мәселелерді қашан тоқтатамыз? Қашан жаңа Қазақстанға бет бұрамыз? Қашан Тоқаевтың айтқандай болады екен? Қашан қол жеткіземіз? Мен мен сіздер болып тұрып қол жеткізбесек, бұл мәселе қиын. Осы мәселені көтеріп бірге, осы видеоны таратыңыздар, барынша таратыңыздар, барынша коммент, лайк, бағанақта тағы не жазатын едіңдер? Пікір қалдырыңдар, айтып таратыңдар, бөлісіңдер. Тіркеліңдер, не дейін басқа, осындайларға жәрдем беріп жатырмыз қаз, қолымыздан келгенше. Басқа бізде құзырет жоқ, менің бастығым халық, халық мені қолдаса, иншалла осыны жеңіп шығамыз. Сау сәлеметте болыңыздар. Жетімнің хақысын жемеңіздер дейді, Пайғамбарымыз аса айтады, жетімнің басын сипаңыздар дейді. Бұл жетім қалған балдардың хақысына қол сұғу дегенді білмеймін, біздің атам қазақта болмаған нәрсе. Енді қаншалықты заңды, заңсыз екенін көретін боламыз ары қарай. Сіздерден қолдау күтеміз бар болғанын.